Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Сіздермен бірге компьютерлік инженерия кафедрасының сеньор лекторы Толпахова Балжан Әуесханқызы. Курстың атауы үлгіні тану негіздері. Бүгінгі біздің 6-шы дәрісіміздің тақырыбы OpenCV көмегімен суреттерді өңдеу негіздері. Дәрісіміздің жоспары суреттерді өңдеу негіздері, түстік модельдер, яғни RGB, HSV, Gray стилді түстік модельдерге тоқталатын боламыз. Фильтрлеу, бұлыңғырлау және жиектерін анықтау функцияларына тоқталатын боламыз. Суретті өңдеу негіздері, жалпы кескіндерді өңдеу, бұл сандық кескіндерді өзгерту арқылы ақпаратты алу, визуалдық сапасын жақсарту, немесе оларды әрі қарай талдауға дайындауды қамтитын қарқынды дамып келе жатқан сала болып келеді. Медициналық кескіндерден бастап, автономды көліктерге дейінгі әртүрлі қолданбаларының арқасында кескіндерді өңдеу біздің күнделікті өміріміздің маңызды технологиясына айналды. OpenCV компьютерлік көру және кескіндерді өңдеу тапсырмаларында ең кең таралған ашық бастапқы коды болып табылады. Кодты кітапхана болып табылады. Ол 1999 жылы Intel компаниясында жасалып, уақыт өте келе Python, C++ және Java сияқты бірнеше бағдарламалау тілдерінде қолдануға болатын қуатты құралға айналды. Бұл дәрісте Python және OpenCV көмегімен кескіндерді өңдеудің негізгі ұғымдарын қарастыратын боламыз. Ол ұғымдарымыз қарапайым операциялардан бастап, күрделі алгоритм мен нақты өмірдегі қолданбаларға дейінгі қарастыратын боламыз. Кескін дегеніміз не? Кескін бұл бір нәрсенің визуалды көрінісі, яғни сурет, сызба немесе бейне. Бірақ сандық кескін, digital image ұғымы бұдан да нақтырақ болып келеді. Компьютер кез келген сандық кескінді екі өлшемді функция ретінде түсінеді. Олар біріншісі f, x, y, мұнда x және y кескіндік координаталар, яғни тордағы орны болып табылады. Ал f, x, y сол нүктедегі жарықтылық немесе қарқындылық мәні болып келеді. Егер x, y координатары және қарқындылық мәндері шекті, дискретті, яғни үздіксіз емес санауға болатын болса, онда оны сандық кескін деп атаймыз. Мұны үлкен бір электрондық кесте сияқты, яғни мысалға келтіретін болсақ, Excel программасы сияқты елестетуге болады. Әрбір ұяшықтың өз орны, яғни қатары мен бағаны және мәні бар. Міне осы сіздің кескініңіз болып табылады. Келесі түстік модельдеріміз RGB, HSV және Gray. Осы форматтардың әрқайсына жеке-жеке тоқталып өтейік. Бірінші форматымыз бізде моделіміз RGB. Жалпы пиксель дегеніміз не? Қалай түсінеміз? Пиксель бұл кескін торы кішкентай нүктелерден тұрады. Оларды пиксельдер деп атайды. Әрбір пиксель кескіннің түріне байланысты бір немесе бірнеше қарқындылық мәндерін сақтайды. Екілік кескін ол бір битке тең. Әр пиксель тек екі мәнін біреуін ғана қабылдайды. Ол біріншісі 0, бұл қара түс, немесе бір мәніміз ол ақ түс. Бұл аралық мәндер болмайды. Мысалда көрсетілгендей, массив берілген, яғни 5 жылдан және 5 бағаннан 3 жылдан берілген. Бұл жерде екі мәніміз ғана көрсетіліп тұр. Бұл түрі құжаттарды сканерлеуде, яғни OCR мәтінді тану алдын ала өңдеуде және саусақ ізі анықтауда жиі қолданылады екен. Келесі сұр түсті кескін, ол бізде 8 битке тең, яғни 8 бит дегеніміз 0 мен 7 аралығындағы сандарымыз. Әр пиксельде 0-ден 255-ке дейінгі бір мәнді анықтайды. 8 бит дегеніміз 0 мен 7 аралығындағы сандар емес. Ол 0 дегеніміз толық қара, 255 дегеніміз толық ақ болып табылады.
Олардың арасындағы мәндер сұр түстің әртүрлі реңктерін көрсетеді екен. Мысалы берілген бізде импорт CV2, импорт NumPy екі библиотеканы, кітапханамызды импорттаған, одан кейін барып суретімізді оқу функциясы көрсетілген. Яғни сол берілген суретімізді сұр түске түрлендіру функциясы қарастырылған. Ол параметріміз бізде CV2 нүкте imread төменгі сызықша grayscale деген. Сұр түсті кескіндер реңктен X-ray, яғни MRI сканерлеуі, спутниктік суреттер және жиектерді анықтау процестерінде әдепкі форматта ретінде қолданылады екен. Бірінші бізде берілген суретіміз binary, бинарлық сурет, екіншісі сұр түске түрлендірген суретіміз болып табылады. Бірінші екілік суретіміз ол 1 битке тең, сұр түсті реңктегі суретіміз ол 8 битке тең. Бұл жерде осы екі кескін берілген, екі кескіндерді визуализациялау көрсетілген. Келесі бізде моделіміз RGB кескіні, ол бізде 24 битке тең. Әр пиксель үшін мәнді сақтайды, яғни red деген қызыл, жасыл және көк түстерді. Әрбір түстік арна 0-ден 255-ге дейінгі мәндерді қабылдайды. Бұл жерде RGB форматы және RGBI кескіндерді визуализациялау суреті берілген төменгі суреттерде. RGBI ол 32 битті құрайды. RGB кескініне ұқсас, ол бірақ оған төртінші арна ретінде альфа қосылады. Бұл арна мөлдірлікті көрсетеді. Альфа мәні ол 0 болса, толық мөлдір болады, 255 болса, толық мөлдір емес болады. Бұл форматты көбіне мөлдір фонды PNG кескіндерінде кездестіруге болады. Түстік модель дегеніміз ол түстерді сандар жиыны ретінде көрсетуге арналған математикалық құрылым. Кескіндерді өңдеудегі негізгі түстік модельдер тереңірек түсіну үшін алдыңғы дәрісте берілген жазбаларымызды қарауға болады. Онда біз пиксельдер, кескіндер және әртүрлі түстік модельдердің негіздерін қарастырған болатынбыз. Бұл дәрісте RGB және HSV түстік модельдерін тереңірек талдаймыз. Өйткені олар компьютер көру саласында ең жиі қолданатын модельдер болып табылады. Python тілінде кескіндерді жүктеудің әртүрлі тәсілдері. Бірінші, біз кескіндерімізді JPG, JPEG, PNG, GIF және HEIC форматтарында сақтаймыз. Әр форматтың өз артықшылықтары бар, және ол сіздің қажеттілігіңізге байланысты таңдалады. Бірақ кескіндерді өңдеу кезінде біз оларды матрица түрінде ұсынамыз. Егер кескін түрлі түсті болса, оның көрсетілуіне байланысты 3 матрица болады. Ал Python тілінде OpenCV кітапханасын пайдаланып, кескінді жүктеген кезде ол әдетте BGR, яғни Blue, Green, Red форматында немесе RGB форматында оқылады екен. Бірінші форматымыз RGB түстік моделі. RGB түстік моделі түстерді 3 негізгі арна арқылы көрсету жүйесі. Қызыл, ол арналарымыз жасыл және көк болып табылады. Бұл модель қосымша түстер теориясына негізделген. Мұнда әртүрлі түстер қызыл, жасыл және көк жарықтың әртүрлі қарқындылықтарын қосу арқылы жасалады. RGB моделіне түстерді әртүрлі қарқындылықты қызыл, жасыл және көк жарықты біріктіру арқылы құралады. 3 түс ең жоғары деңгейде қосылғанда нәтижесінде ақ түс пайда болады. Яғни бұл жерде мысал келтіретін болсақ, қызылда 255, жасылға да 255, сарыға, көкке де 255 берсек, ол бізде ақ түске пайда болады екен. Ал егер жарық мүлде қосылмаса, яғни барлық мәндер 0 болатын болса, нәтиже қара түс болады. Әрбір арна, яғни қызыл, жасыл және көк, әдетте 8 биттік мәннен беріледі дедік. Яғни әр арна 0-ден 255-ге дейінгі қарқындылық мәнін қабылдай алады. 0 сол түстің жарығы
жоқ дегенді білдіреді. Ал 255 сол түстің ең жоғарғы қарқындылығы дегенді білдіреді. RGB түс әдетте үштік RGB ретінде көрсетіледі. Әртүрлі түстер осы үш негізгі түстің әртүрлі араласуынан пайда болады. Қызыл ол бізде 255 0 0. Бұл таза қызыл болады. Жасылды жазу үшін бірінші мәніміз 0, екінші мәніміз 255-ке тең, үшінші мәніміз 0 болады. Бұл кезде бізде түсіміз жасыл түске айналады. Үшінші мәніміз ол үшіншісі түсіміз ол көк. Яғни бірінші мән 0, екінші мән 0, үшінші мәніміз 255-ке тең болатын болса, бұл таза көкке түс береді. Екі немесе одан да көп түстер қосылған кезде жаңа түстер пайда болады. Мысалы, ақ түс 255, 255, 255, қызыл, жасыл және көк түстердің толық қарқындылықта қосылуы. RGB түстік модельдер теледидар, компьютер, монитор және цифрлық камералар сияқты электронды құрылғыларда кеңінен қолданады. Себебі бұл құрылғылар кескінді жарық шығару арқылы көрсетіледі. Бұл модельдер қызыл, жасыл және көк мәндер жоғары болған сайын түс ашық қарқынды болады. Ал мәндер төмен болған сайын түс күңгірт және бәсең көрінеді. RGB түс кубы талдап өтейік. Яғни RGB түстік моделі көбіне үш өлшемді түс кубы ретінде бейнеленеді. Мұнда әр ос негізгі үш түстің бірін білдіреді. Жаңа айтқанда қызыл, жасыл, көк. Бұл куб әртүрлі қарқындылықты түстердің комбинациясы арқылы кең ауқымды түстер қалай пайда болатындығын көрсетеді. RGB кубының концепциясын және осьтерін мен координаталардың түстерін қалай бейнелейтінін қарастырайық. Бізде куб берілген, яғни RGB форматтағы түстік кубымыз. Бұл жерде қызыл, жасыл, көк. Бұл осьтер бойындағы мәндер 0-ден 255-ке дейінгі өзгереді. Мұнда 0 сол түстің мүлде жоқ екенін көрсетіп тұр. Ал 255 сол түстің толық қанықтылығын көрсетіп тұр. Кубтың әрбір бұрышы белгілі бір түстік комбинацияны білдіреді. Жаңа айтқандай 3-0 болатын болса, бұл қара бұрыш, яғни жарық мүлде жоқ бұл жерде. Сол сияқты 255 үш рет берілсе, бұл жерде ақ бұрыш болады, яғни түстің толық қарқындылығын қосылу нәтижесінде ақ жарық пайда болады. 0-0-0-ден 255-255-ке дейінгі диагонал барлық үш арнаның бірдей өсетін қарқындылығын көрсетеді. Және қара түстен ақ түске дейінгі градацияны білдіреді. Кубтың қырларына тоқталып кететін болсақ, мына жерде екі негізгі түстің толық қарқындылықта қосылуын, ал үшінші түстің 0 болуын көрсетеді. Кубтың қырлары екі негіздің түстің қосылуына пайда болатын қосымша түстер деп айтылды, көрсетілді. Сары түсті көрсету үшін бізде мысалға бірінші мәніміз 255, екінші мәніміз 255, үшінші мәніміз 0 болып тұр. Яғни ол қызыл мен жасыл толық қосылған кезде көк түсіміз жоғалады. Көгілдір ол түсті шығару үшін бізде берілетін мәндеріміз бірінші мәніміз 0, екіншісі 55, үшінші мәніміз 255-ке тең болады. Бұл жерде жасыл мен көктің толық қосылғандығы және қызыл түстің жоқтығы орындалады екен. Ал қызыл күлгін түсті шығару үшін бізде берілетін мәндеріміз бірінші мәніміз 255, екінші мәніміз 0, үшінші мәніміз 255. Ал бұл жерде қызыл мен көктің толық қосылғанын, ал жасылдың жоқтығын көрсетеді екен. Жалпы кубтың ішкі нүктелер ішкі деңгейіндегі түстерді білдіреді, үшінші деңгейдегі. Кубтың осьтеріне алыстаған сайын және ішкі бөлігіндегі жақындаған сайын осы үш арнаның түрлі комбинациялары арқылы көптеген түстер пайда болады. Мысал айтатын болсақ, мысалы келтіріп кететін болсақ, 128, 128 и 0 деген мәндер беретін болсақ, бұл сары түстің әзілдесу реңкі болады. Яғни 255, 0 сияқты қанық емес болады. Ал 0 бірінші мәніміз, екінші мәніміз 128, үшінші мәніміз 128 болатын болса, ол көгілдір түстің әлсіз реңкті екенін анықтауға болады. Келесі моделіміз HSV моделі, яғни толық айта кететін болса, Hue Saturation Valve деген үш
сөзден шыққан қысқартылып айтылған модель түстік моделі болып табылады. RGB моделіне балама болып табылады және түстердің адамның қабылдауына жақынырақ етіп сипаттауға арналған. RGB моделі түсті қызыл, жасыл және көк жарықтық қарқындылығының арқылы анықталса, HSV моделі түсті үш бөлікке білдіреді екен. Ол біріншісі hue деген реңкті, бұл түстің түрін білдіреді және түс дөңгелегіндегі бұрыш ретінде қарастырылады. Ол түстердің негізгі түрін анықтайды. Олар қызыл, жасыл, сары тағы басқа болуы мүмкін. Және HSV моделінде реңк 0 градустан 360 градусқа дейінгі градуспен беріледі екен. 0 градусымыз қызыл болса, 120 градусымыз жасыл, 240 градусымыз көк болады екен. Осы аралық мәндер сары, көгілдір немесе күлгін сияқты басқа түстерді береді екен. Екінші ұғымымыз ол saturation, яғни қанықтылық. Бұл түстің қарқындылығы немесе тазалығын көрсетіледі. 0% қанықтылық түс толық қанықпаған, яғни сұр түске жақын болады. 100% қанықтылық, яғни түс толық таза, сұр араласпаған күйде болады. Қанықтылық артқан сайын түс ашық әрі жарқын көрінеді. Value үшінші ұғымымыз ол value, яғни мән немесе жарықтылық деп айтуға болады. Бұл түстің жарықтығын білдіреді. Ол 0%-дан 100%-ға дейінге өзгереді. 0% түс толық қара немесе реңк пен қанықтылыққа қарамастан қара болады. Ал 100% түс ең жоғары жарықтықта болады, яғни ең ашық күйі болады екен. Осы моделімізге суретте мысал берілген, яғни бұл суретте цилиндр пішін байқауға болады. Мұнда hue, saturation, value бойынша берілген. Яғни орталық hue, орталық тік осьтің айналасындағы бұрыш ретінде көрсетіледі суреттегіде. Saturation деген ол цилиндрдің ортасындағы қашықтық ретінде беріледі. Ал value ол цилиндрдің биіктігі арқылы көрсетіледі. Яғни төменгі бөлігі қараңғы болады, ал жоғарғы бөлігі ол бізде ашық, яғни қанығырақ болады екен. HSV моделі адам үшін интуитивті болып келеді. Ол түс құрамын, жарықтылығын бөлек қарастырады және түсті қабылдауымызға ұқсайды. Біз түстерді көбінесе реңк, яғни мысалы қызыл, жасыл, сары қылып тағы басқа түстерді, оның қанықтылығын және жарықтылығын арқылы ойлаймыз. Сондықтан бұны біз HSV түстермен жұмыс істеуге ыңғайлы болады. Сандық кескін өңдеуде және графикада HSV көбіне түстің реңкін өзгерту үшін, мысалы бір түсті басқа реңкке ауыстыру үшін, немесе жарықтың реттеу немесе қанықтылығын өзгерту сияқты операцияларда қолданады. Бұл кезде басқа компоненттер әсер етпейді. OpenCV жүйесінде HSV түстік моделі стандартты диапазонынан сәл өзгеше түрде беріледі. Hue үшін 0 градустан 360 градусқа дейін, Saturation және Value үшін 0-ден және 100% орнына қолданылады екен. Hue диапазоны 0 мен 179 аралығындағы, яғни OpenCV Hue арасында 8 биттік мән ретінде сақтайды. Сондықтан оның максималды мәні 255 болғанымен толық 360 диапазонды көрсету үшін ол 0 мен 179 аралығындағы масштабталады екен. Мысалдары, яғни 0 қызыл, 60 жасыл, 150 көк деген сияқты. 180 ол қайтадан қызылға түрлендіреді екен. Яғни Hue 180-ге де қайта айналып келеді екен. Saturation диапазоны үшін 0 мен 255 аралықты қамтиды екен. Ол OpenCV-де қанықтылық 8 биттік мәнінен беріледі. 0 қанықтылығы жоқ, яғни сұр түс, ал 255 толық қаныққан таза түс болып табылады. Value диапазон 0 мен 255 аралығында тоже бұл да сол мәнді қабылдайды екен. Saturation сияқты value сол сияқты 8 биттік мәнмен беріледі. Және ол да 0-ден 255-ке дейінгі мәнді өзгерте алады екен. 0 қара түс, 255 толық жарықтылықты береді екен. Келесі түстік моделіміз грей стилі.
Бұл шын мәнінде түстік кеңістікте емес, ол тек RGB кескіннің сұр түсті бейнеленуіне ғана. Сұр түсті кескіндер мен видеолар бұл әр пиксель мен жарық интенсивтілігін сақтайтын кескін түрі, яғни одан түстік ақпарат болмайды. Сұр түсті видеода барлық түстік ақпарат алынып тасталынады да, тек сұр түсінің әртүрлі реңктері ғана қалады. Бұл сақтау көлемі мен өңдеудің тұрғысынан тиімдірек етеді. Сұр түсті кескінділік екілік кескіндерге жатпайды. Python программалау тілінде мысал келтіретін болсақ, RGB меншіктелген cv2.cvt color функциясына ол жерде қолданатын параметрлеріміз bgr. Төменгі сызық image, бұл суретіміздің айнымалысы атауы. Одан кейін cv2.color төменгі сызық bgr to gray параметрі қолданылады екен. Келесі бізде OpenCV-де Gaussian blur арқылы кескінді тегістеу, яғни бұлыңғырлау жұмысын көрсетеді екенбіз. Кез келген сигнал сияқты кескіндер әртүрлі шуды қамтуы мүмкін. Әсіресе оның шу көзіне, мысалы камера, сенсордың байланысты. Кескінді тегістеу әдістері осы шуды азайтуға көмектеседі. OpenCV-де кескінді тегістеу бірнеше түрлі тәсілмен орындауға мүмкін. Біріншісі, Gaussian сүзгілері. Келесі қасиетке ие. Олар қадамдық сигналға қатысты артық асып кетусіз жауап береді және көтерілу мен түсу уақытын минимизациялайды. Кескін өңдеу тұрғысынан алғанда кескінді өткір жиектер жұмсартылады, бірақ шамадан тыс бұлдырлатаусыз. Бұл жерде қолданатын негізгі функциямыз cv2 Gaussian blur функциясы қолданылады екен. Ол программамызда қалай жазылады, жазылу синтаксисінен тоқталып өтейік. Яғни, OpenCV кітапханасында Gaussian тегістеу үшін қолданатын функциямыз cv2.Gaussian blur. Бұл жерде қолданатын параметрлер src, key size, sigma x, sigma y, border type деген параметрлер қолданады екен. Сол параметрлерге қысқаша ғана сипаттама беріп өтейік. Яғни біріншісі src параметрі, ол бізде міндетті түрде кіріс кескіні, яғни суретті оқу. dst параметрі шығыс кескіні. Key size ол Гаусс ядросының өлшемі болып табылады, биіктігі мен ені тақ болу керек және әртүрлі мәндерге ие болуы мүмкін. Егер k-size 0,0 мәнін орнатылса, онда k-size сигма мәндерімен есептелінеді екен. Sigma x, sigma y бұл x өсі бойынша ядроның стандарттау ауытқуы және y өсі бойынша ядроның стандарттау ауытқуы болып табылады. Егер sigma y 0 болатын болса, онда sigma y үшін sigma x мәні алынады. Келесі параметріміз border type. Бұл жерде бірнеше мәндері бар. Соның ішінде ең көп қолданатын мәндері, мүмкіндік мәндері, ол бізде border default немесе border constant деген. Яғни кескін шекараларында ядро қолданылған кезде кескін шекараларының көрсетеді екен. Ол жерде мүмкін мәндері осы border constant, border reflect, border transparent, border default деген сияқты бірнеше параметрлері бар. Келесі, осы Gaussian blurге келтірген функциясын қолдана отырып бір мысал келтірілген. Ол мысалымызда бірінші жолда кітапханаларымызды импорттау. Ол жерде екі кітапхана қолданған, OpenCV және NumPy. Одан кейінгі келесі жолда суретімізді оқыту функциясы IMRead, ол жердегі жақшаның ішінде суретіміздің атауы берілген. Үшінші жолда осы Gaussian blur функциясын қолдана отырып, ол жердегі параметрлерді қолдана отырып, іске асыру жолы берілген. Соңғы жолымызда, яғни суретімізді сақтап, оны шығару функциялар көрсетілген. Ол функцияларымыз IMShow, суретті тереземізді көрсету, cv2 weight'ке біздің тереземіз өзіміз жаппайынша ол ашық тұра беретін күту кнопкасы. Соңғысы destroy all windows, бұл бізде
біздің негізгі тереземізді қалдырып, қалған терезенің бәрін жау функциясы болып табылады екен. Осындай мысал берілген кезде нәтижесінде суреттегідей шығады. Яғни мына жерде Python-ның логотипі берілген. Сол логотипі бірінші суретте анығырақ оригинал фотосы, екінші фотода бізде ол суретіміз бұлыңғыр болғанын көрсетіп тұр. Келесі жиектерді анықтау, яғни OpenCV'де жиектерді анықтау үшін қолданатын функциямыз, ол бізде edge defection, яғни бұл жерде қолданатын негізгі функциямыз CV2 canny деген функция. Бұл OpenCV библиотекасында қалай OpenCV-ді қолдана отырып Python программалау тілінде жазылу синтаксисі. Edge тең CV2 canny. Бұның ішінде қолданатын параметрлеріміз, ол суретіміздің аты, min val, min max val, aperture size, L2 gradient деген параметрлер қолданылады екен. Негізгі түсініктеріне тоқталатын болсақ, олар жиектерді анықтауды canny алгоритмі бойынша және бұл алгоритм бұл саладағы ең танымал әрі тиімді алгоритмдердің бірі болып табылады, себебі ол шуды азайтып, жиектерді дәлірек табады екен. Ал жиектерді анықтау ол кескіндегі жарықтылық күрт өзгеретін нүктелер анықтау процесі. Бұл объектілердің пішінін тануға көмектеседі. Ескерте кететін жағдай, CV2 canny функциясын қолданбас бұрын кескінді бірінші сұр түске айналдырып аламыз, яғни оның шуын азайтып аламыз. Gaussian blur функциясын қолдана отырып, одан кейін ол бізде жақсы нәтиже береді екен. Кескінді жиектерін анықтау барысында қолданатын параметрлеріміз, яғни жаңағы берілген суретіміздің аты, ол суреттің файл жолы болып табылады. Екінші min val деген бұл ең төменгі қарқындылық градиенті, оны программада қолдансаңыздар да болады, болмаса қолданбай ақ қойсаңыздар да болады. Max val деген максималды қарқындылық градиенті, aperture size деген бұл өлшемі, L2 градиент, яғни егер бұл рас болса, canny шекараларында анықтау үшін әлдеқандай қымбат есептеу теңдеуін пайдаланады. Бұл ресурстардың құнымен дәлелді қамтамасыз етеді. Кескінді жиектерді анықтау барысында берілген мысалымыз, яғни OpenCV кітапханасын қолдана отырып, canny функциясын қолдана отырып, бізде мысал берілген. Яғни бұл жерде де бірінші импорттаған библиотекамыз, одан кейін суретімізді іске қоса оқытады, одан кейін барып, уже edge тең CV2 canny функциясын қолдану арқылы суретімізді жиектерін анықтау функциясы қолданылған. Енді бізде бірінші фотода берілген негізгі суретіміз, оригинал суретіміз, яғни бұл жерде x-тің мәні 70-ке, y-тің мәні 3-ке тең болып тұр. Ал түстер RGB форматы бойынша жасыл, қызыл түсіміз 0, жасыл түсіміз 0 және көк түсімізде 0 болып тұр. Осы сызықтарды, жиектерді анықтау барысында екінші суретімізде нәтижесі көрсетілген. Яғни бұл жерде x-тің мәні 73-ке тең болды, ал y-тің мәніміз бізде 0 болып қалды. 6-шы дәрісіміз бойынша берілген бақылау сұрақтары және де әдебиеттер тізімі. Назарларыңызға рахмет.